Әйелім үй шаруасынан, қызметтен шаршадым дейді, күнде бір нәрсе болып кетті дейді. Дұрыс айтады, дұрыс айтады. Шаршайды ғой, адам ғой ол. Постоянно жер қаза берсе, постоянно огород істей берсе, постоянно тамақ пісіріп саған қояды, сен жейсің, оны қайта пісіреді, қайта пісіреді, бала школға барады, школадан шығарып салады. Е, адам робот емес қой. Роботтың өзінің майы кетіп, сальниктері сынып қалады, подшипниктері кетіп. Ол адам ғой ол. Анда санда алып шығып, оны қыдыр, жақсы сөз айт. О, жүр, қыдырып келейік деп, магазинге барып бір нәрсе алып бер үстіне. Кішкене кішкене мынандай бір жүзік мүзік, бижутерия сижутерия, бір бәле алып бер оған. Шамаң келіп, бай болса, Майкл Корстың сумкасын әпер, қазір хит болып жатыр. Майкл Корстың сумкасын әпер, соның витаминдері бар Солгардың, соны алып бер. Әйтеуір не керек, кішкене кішкене бір жақсы. Бодан бай болсаң, анау Дайсон әпер оған, кішкене шашын бұйралап жүрсін ол баяғы сенің алдында. Жақсы сөз айт. Содан кейін қасында анда санда сен де оған жәрдем бер тамағына. Кел, бүгін мен істейін, екеуміз істейік, сәбізін турап бер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам су тасып беретін, артық емес шығарсың пайғамбардан.